Заң жоқ қой, сонда сонда халыққа дейін. Бұл жерде баяу отыр, ешкім сөз жүрмей отыр бұл жерде. Жоқ, сонда жоқ, қараңшы, халыққа дегенде заң бар да, ал олигархтарға дегенде заң жоқ. Нисап мынау дейтін, біз дейтін басымызда мына тігіп келіп отырмын, Мика, басымды. Киімімізді киіп отырмын. Натуре уже бар ғой, ұйықтаған жоқ, түні мен мына далада жатырмын мына жерде. Біреуін келіп аймайды, бір келіп шайын келіп суында келген жоқсыңдар. Еще кило, мынандай емес. Нафиг мынандай жинал. Жасамай ақ қой мына. Не үшін мен арыз? Дәл осы жерде келіп отыр, ашасыңдар. Қолдарыңды қағазды бересіңдер. Зайырлыққа, әл-ауқатты өмір сүруіміз керекпіз біздер осы жерде. Мал құл болу үшін келген жоқпыз мына өмірге. Дәл солай. Дәл солай. Міне қатқа шыққан. Қазір барып қолдарыңызға, қаржыңызға аптаны үйересіңдер. Бермесіңдер, жаңа жиып алып жатыр. Басым тігіп келдім, өлсемде осы жерде өлемін. Зато халқым біледі мен қандай екенімді. Қалай өлгенімді достойно өлемін осы жерде. Бүйтіп келіп СКАСКі 2019-да да болды, 26 жанып мен СКАСКі келдім ақ. Біз айттым мынау. Е, болды ғой, жетті ғой, шегіне жеттік қой, болды ғой. Көзден көріп тұр ғой, ашық, анық кәдімгідей. Әкімдер қайда кеше? Жатты ғой осы. Мекеменің басшысын осы жерге алып келді. Давай. Тап осы мәселені қазір осы жерге тартып қоясыңдар. Қоймасаңдар мен кеттім. Бұнда жиналыстарың құрсын. Бүйтіп адамның басын айналдырып, ана акиматтың алдына тұрмай, мына жерге жиналмаң деген сияқты бездіріп, мына жаққа тығып, өтірік өкілдермен бір басшыңыз жоқ қой? Керісіншеш бір министр депутатымыз қайда біздің? Бізді ойлайтын 19 миллионның халықты. Жаңа айтайын. Халықты дейтін бүйтіп алып отқан адамдар қайда? Халық үшін жауап беріп отқан адам қайда? Жаңа Қазақстан қайда? Жаңа Қазақстан. Кеше президентіміз айтып отыр, жаңа Қазақстан, әділ Қазақстан. Дым жоқ, дым орындалып жатқан жоқ. Іле босатын орындар бәрінде. Кәппе осы жерде қағаз бересің, шешін, ана схеманы жоқ қыласыңдар ма? Ей мына кезбейді қазір, кәдімгідей штатқа өзеннен газға перевод ашып беріңдер. Басқа сіздерден дым талап етпейміз. Жұмыс істеп беріп болды. Лишний бос әңгіме мекеме жайы керек емес. Қа барасыңдар мекемеге, ақшаларың бүйтіп тық жіберіп таясыңдар үндемей. Сөзің ашы. Сау болшы красавчик. Болды. Басқа міне міне сіздер міне ауыз аласып келіп отырсыңдар міне. Алты адам болды. Алтауыңызды ауыз аласқан деп ойлаймын мен. Тал осы мәселені шешіп беріп, сол кезде рахметімді айтып кетемін осы жерде. Дұрыс айтады. Қараңыз.